Коррупция тоқтып көлі. Бюджет тоғалу отау, жасы. Коррупция тоқтып көлі, жасы отлы. Негізінен, бар ұзға жасы ұмықты, бияқты отырғандар дағы, көсерді сұртта келдегі дағы. Мысалға алып көргенде, подрядчик менен, ошыл подрядчиктер тексергендер ортасында коррупция қашан бітеді. Подрядчиктер айтып отырды, біз салғанға даярбыз дейді, жасына қарғы салып бергенге даярбыз дейді. Бір ақшаларымыздың барын бергенден кейін бөліштіріп, надзорный органдарға. Наржатта қалғанда дейді, жаңағы 500 сом тұра тұрған трубаларды біз мысалы 300 сомға аламыз дейді, бұларды алып келіп қоямыз дейді, әнкен біз бергенбіз дейді. Тияққа бергенбіз, бияққа бергенбіз дейді. Мен айта беремін айтып қойын. Мен отырмаймын ол жерде, мұндай қылып, түнде жасақай болып, айта беремін барыңа да. Пока коррупция тоқтамайынша айта беремін. Жесілер көрмей тұрсыңдар ба? Көре жатпайсыңдар мен не отқан, тұра? Тоқтатпайсыңдар ба? Балдардың келешегі үшін, Қырғызстанның келешегі үшін. Қолыңардан келеді қо? Неге келбегенде олып, ішерді отырып алу әлемді? Іштеңгер келбейді, ашынды айтып өтем. А өкімет сілерсіңдер. Мен шала блогер, шала депутатмын. Мен қолыман ұшыл жерде ұсын туатыш келеді. Сілердің қолыңардан непосредственно осы жерлерден барып тұр, осыған несілер шешіп қойыш келеді. Шешіп қой қолады. Балдарыңар үшін шешіп қой қолады. Қанша жыл болды, 30 жылдан асты. Тоқтамайды коррупция Қырғызстанда. Ал ол жерде отырған әрбір кабинет, әрбір неме министерствода тұрсаң, әрбір өңірде коррупция бар. Ішенбесеңдер сұрағыла мен айтып берейін. Любой министрлік сұрағы болады. Сіздерді отырғызып шеші, ойнап қойып, сұранып қойып, сіздерді мұндай қылсақ деген мектептерден ақша шығып. Мектептерден ақша шығып, бір жыл мұрын тоқтатып керек болды. Между прочим, президенттің указы. Любой жерде коррупция бар. Білесіңдер, бес қолыңарда білесіңдер коррупция бар екен.